Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Жаңа жыл басталысымен қазақстандық спортшылар, оның ішінде ММА мен профи бокстағылар аздап тыныштыққа кетті. Әзірге танымал спортшылардың бірде-бірінде белгіленген кездесумен жорамалдайтын жекпе-жектер көрінбейді. Десе де қаңтардың басынан бастап күнбе-күн жаңалықтар шығарып келемін. Шындығында олардың көбі саусақтан сорып алғандай болған жаңалықтар. Тұшымды нәрсе жоқ қазір. Жәнбек демалыста, Шафкат таңға шығып суға түсіп, сауық сайран құрып жүр. Айтпақшы, бұл екеуі Алматыда кездесті. Не мақсатта, не үшін деген нақты мәліметтер жоқ. Менше бұл жай қонақ кеші. Қалталы азаматтардың бірі кешкасы ұйымдастырып, екеуін қатар шақырған болар. Айтпақшы, бұл екі спортшымызды елімізде сынап алды. Сынаған Найза Лигасының президенті Нұрбек Қарабала. Шафкат та Жәнібек те Америкадағы кездесулерінен соң қазақша сөйлейді әдетте. Және басқа тілді пайдалануды ойламайды та. Мұны екеуі де жария түрде айтқан. Қарабаланың шамына тигені осы екен. Америкада табысқа жеткім келсе, ағылшынша үйрену керек. Сол кезде медиалық тұрғыдан дөсесің, сонымен қоса тапқан тиының да еселенеді деген еді спорт функционері. Ал қазақ жігіттерінің әлемдік аренада тұрып, мен тек қана қазақша сөйлеймін деуі бекер болды деп мәлімдеді. Негізімен Нұрбектің сөзін қосқалдап қолдаймын. Ағылшынша үйрену қазақ тілін ұмыту деген сөз емес қой. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген Қадыр Мырзалиев атамыздың сөзі бұл. Жеке пікірімде ағылшын тілін үйренгендері абзал қоспатырдың. Ал олардың үйренгіміз келмейді, қазақшамда жетеді деуі жалқаулықтан ау. Әлде ағылшын тілі бастарына оңайшылықпен кірмейді. Осы мақсат шығар. Жә, бүгін айтар тақырып бұл емес. Мен қос арман туралы айтқым келеді. Арман Оспанов пен Арман Әшімов. Қарабала бұл екеуіне де қатысты айтып қалды. Қажет болса Найза Лигасында төбелесуге жолдар ашық деді. Екі талантты жауынгерлер, екеуі де нокаутер, бірақ сол күйі бақтар ашылмай ақ қойды. Арман Оспановтың октагонға шықпағанына талай уақыт болды. Нақтырақ айтсақ, 2 жыл бойы ол ел алдына шықпапты. Американдық AFC лигасына барды да 2 ауыр жеңіліс алды. Крис Уайт пен Дилан Сальвадорлар алдында әлсіздік танытты. Соңғы сұмдық жеңісі 2020 жылмен сәйкес келеді. Осы уақытта ол Расул Мирзаевты жеңген болатын. Оның алдында Алексей Полпудниковтан оңбай ұтылды. Осы нокауттар сұңқардың сағын сындырды ма деймін. Әйтпесе әлі төбелесетін уақытта. Жасы небәрі 34-те. Неліктен ол ММА-дан алыстап кетті? Жалпы арман құр жүрген жоқ. Қазіргі сәтте туризм саласы бойынша бизнесін дөңгелетіп отыр. Ленгерлік қазақтың бұл ісі құптарлық. Бірақ ол әлде қазақтарды жарқын жеңістермен қуанта алады ғой. Неге спортқа қайта оралмасқа? Неге бағын еліміздің немесе ресейлік лигаларда сынамайды? Жанкүйерлер бұл спортшыны әлі іздейді. Ара-арасында менен де сұрап қояды. Қайда жүр деп. Сұңқар ММА-да белгілі бір деңгейге жетті. Сондықтан бұл спортшы қайта өз кәсібіне оралса екен дейміз. Ол әлі де ММА-да берері көп деп ойлаймын. Ал Арман Ашимовше, күліп жүретін келілер бекіна кейпіндегі нокаутер деген лақабаттар алған ол да қазір өзімен өзі кетті. Сенесіздер ме, Арман профи ММА-да небары 12 қана кездесу өткізген, бірақ оның өзінде керемет танымалдыққа ие болды. Соңғы 21 жылы Найзада төбелесіп, өте әлсіз Серхан Валили деген әзербайжандықта техникалық нокаутпен ұтқан еді. Ал оның шынайы айқастары 2019 жылға дейін өткен еді M1 Challenge турнирлерінде. Одан кейін Арман жалаң жұдырықтасуға кетті. Басқа да поп ММА маңын аралады. Бірқатар спортшылармен сырттай тырыштық жасады, бірақ іске келгенде кездесу сол күйі шықпады. Неге ол ақтөре Батырбекпен бақтынаспады? Қалаулымға қатысқан үшін халық арасында бедел төмен болса да Батырбек Арманға қастая қарсы шыққан болатын, бірақ кездесу болмады. Оған себепкер Арман. Еліміздің лигаларының бірі жекпе-жек ұйымдастыруға келісім бергенмен Әшімов миға сыймайтын сома сұраған көрінеді. Енді ол қазір тағы бір аса танымал емес спортшы Ануар Бекембетов есімді боксшымен сыртта ерегісіп жүрген көрінеді. Түкке керек емес нәрселер бұл. Айтпақша, Арман күні кеше ғана 32-ге толды. Орда бұзарағы жас бұл. Бірақ жарқын нокаутер осы сәтке дейін өз кәсібінде өзінен күтілген нәрселерді көрсетпеді. Осыдан бірнеше жыл бұрын UFC-ге баратын болдым деді. Сосын оның реті келмеді деді. Бірақ әлі де басқа варианттар қарадық деп те айтты. Бірақ көріп отырғандарыңыздай, Арман әлі аулы бес ағаштан шыға алмай жүр. Ал бұл аралықта оның ізін басқан інілері Асу мен Азаттар UFC-ге шығып кетті. Я қос Арман, екеуінен де үлкен үміттер күтілді, бірақ олар әзірге ақталмады. Десе де қартайып бара жатқан түктер жоқ. Әлі армандаған нәрселер болса, оларға жетуге болады. Ең бастысы әрекет ету керек. Әйтпесе уақыт аямайды. Көзді ашып жұмғанша ардагерлік жасқа келіп қалғанын түсінбей қалмақ. Тарих жасау керек. Болмаса, болашағынан зор үміт күттірілген спортшылар ретінде сол тарих беттеріне есімдері енбей қалуы мүмкін. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шалып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар.
Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.